Ал Елордада көлік кептелісін реттеуге септігін тегізетін үш жаңа көпір салынады. Ол Есіл өзені мен Нұра Есіл каналының бойында Тәуелсіздік және Хусейн бен Талал көшелерінде орналасады. Ал жол 8 жолақты болады. Бұл өз кезегінде жаңа темір жол вокзалынан әуежайға дейінгі жолды қысқартуға мүмкіндік береді. Яғни тұрғындар қаланың орталық бөлігін айналып өтеді. Қалалық автокөлік жолдары басқармасы мамандарының айтуынша, жаңа көпір 2,5-3 жылдан кейін қолданысқа беріледі. Құрылысқа 20 миллиард теңге бөлінген. Сала мамандары сондай-ақ сырт көзге ешқандай кем-кетігі байқалмайтын көшелерді неге жамай беретінін де түсіндіріп өтті. Когда дефектовка улиц начинается. Кейбір көлік жүргізушілері көшедегі шұрық тесіктерді байқамайды. Кейіннен ол үлкен шұңқырға айналады. Егер тесік болса, жаңбырдан кейін ол міндетті түрде көктемде шұңқырға айналады. Мұндай жағдайдың алдын алу үшін мен сол көшелермен жүріп өтіп байқап қараймын. Тептегіс асфальтқа ешкім тиіспейді.